Қазақстаннан Ресейге жеміс-жидек және түрлі көкөніс тасымалдайтын жүк көліктері шекарадан өте алмай тұр. Олар бұл тауарларды Шығыс Қазақстан облысының Шемонайха ауданы арқылы Новосібір қаласына жеткізбек болған. Бірақ соңғы 3-4 күннен бері көрші елдің шекарасына асалар емес. Көлік жүргізушілердің айтуынша, олар мұндай жүкті Новосібір қаласына бірінші рет апара жатқан жоқ. Тек осы жолы шекара қызметкерлері жаңа бір қаулыға сүйеніп, олардан қосымша құжаттарды сұраған. Не болмаса, тауардың барлығын түсіріп, арасында заңсыз заттар жоқ екенін дәлелдеу қажет деген талап қойыпты. Соңғы ақпарат бойынша, қазір екі елдің ортасындағы бейтарап аймақта 10-ға жуық жүк көлігі қаңтарылып тұр. Ресейдің аумағына кіргізбей қойды. Шекара қызметкерлеріне барлық құжаттарымызды көрсеттік, бірақ тағы бір фитосертификатты сұрап отыр. Біз бұған дейін талай рет өткенбіз, бірақ мұндай қағаз талап етпеген. Қандай қаулы шықты деп сұрасақ, ешкім жауап бермейді. Жеміс-жидектеріміз бұзылып бара жатыр, жанармайымыз да таусылып келеді. Екі елдің ортасында не ары емес, не бері емес болып тұрып қалдық. Не істейтінімізді білмейміз.